Үйдің кезегіне жібердіңіз, алайда сізге отказ келген болса, тыңдаңыз. Отказдың себебін қарап, оны дұрыстауға болады. Мінекей мына бірінші адамның отказы. Бұл отказда не подтвержден КДП вашего родственника дейді. Мына кітте баланың, 18-ге толмаған баланың келісімі берілген, сол себепті отказ дейді. Бұл отказ базадан шығып тұрған отказ. Базаның ошибкасы. Сол себепті сіз қайтадан жіберуге болады. Мына екінші адамның отказы. Ал бұл кісіге мінекей заявление на постановку на учет не пройдем по проверке отсутствия недвижимости за последние 5 лет. Найдены жилье по следующему адресу дейді. Бұл кісінің атынан жилье шығып тұр, үй шығып тұр. Енді сіздің атыңызда үй шығып тұр екен деп сұрасам, бұл кісі 2023-те сатып жіберген екен. Енді 2023-те сатқасын 2 жыл өтіп тұр. Енді тағы 3 жыл күту керек. Бұл кісі енді үйдің сатқанына 5 жыл өткеннен кейін қайтадан жібереді. Қайтадан жіберуіне болады. Ал екінші адамдікі бұл базаның ошибкасы. Бұны қайта жіберсеңіз болады. Ал егер өтінішті қалай жіберу керек екенін білмесеңіз, мен YouTube арнамды көрсеңіз болады. Болмаса маған жекеме WhatsApp-қа жазыңыз.